Hi everyone, how are you doing? Достар, қалайсыздар? Бәрі жақсы ма? Бүгін бізде қайтадан Jet Battle. Және Jet Battleға бүгін менімен түсетін Ержан мырза. Және Қасым мырза. Бүгін біз классикалық әндерді талдайтын боламыз. Сонымен кеттік. Та-да-да-дан! Бетховен ғой? Иә, Людвиг ван Бека. Прям Бека ма? Енді ол легенда ғой. Yeah, Бека примерно легенда шығар, себебі he gave his first concert at the age of 7. Яғни ол Людвиг ван Бетховен 7 жасынан бастап өзінің бірінші концертін берген екен. And at the age of 12, he started writing his own songs. Ол 12 жасынан бастап өзінің туындыларын жаза бастады. Мықты. Бетховен 240 шығармасын бізге жазып қалдырып кеткен екен. Оның ішінде 18 симфониялық концерт, 9 аяқталған фортепианолық симфония және 18 струналық концертті жазған екен. Және ол 27 жасынан бастап есту қабілетінен айырыла бастады. Ал 48 жасында толықтай естімей қалды. Very strong talent. I completely agree with you, Ержан. Yeah. Неткен керемет туынды. Өте дұрыс айтасыз. Бұл Валькирияның ұшуы ғой. Өте дұрыс айтасыз. Бұл Рихард Вагнердің туындысы ғой. Өте дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтам ба? Өте дұрыс айтасыз. The Flight of the Valkyrie was firstly recorded on the 23rd of June in 1851. Аудара кетсек, композитор Валькирияның ұшуын 1851 жылы 24 шілдеде жазып шыққан болды. The full opera Valkyrie was performed on June 26 in 1870 at the National Theatre in Munich against the intention of the composer. Аудара кетсек, Мюнхен ұлттық театрында композиторның қарсылығына қарамастан қойылған болды. Валькирия операсы 8 минутқа созылады. Аудара кетсек, Валькирия операсы 8 минутқа созылады. Мен солай айттым ғой. Айтып қойдың ба? Шығатын жағы аяқпын. Бұл керемет не ғой? Жоқ, бұл кереметтен де керемет дүние. Жоқ, бұл кереметтен де жоғары дүние. It's best of the best. No, it is higher than the best of the best. Жарайды. Туын тұрып айтайықшы. Eine kleine Nachtmusik. Яғни аударған кезде түнгі кішкентай серенада деп аударылады. Және бұл туындыны әйгілі Моцарт жазған. Бұл туынды Моцарт қайтыс болғаннан кейін 35 жылдан кейін жарық көрген. You're definitely right, Mr. Қасым. Thank you very much, Mr. Ержан. By the way, you look very attractive today. Thank you very much. Сонымен достар, бүгінге осымен біттік. Біздің бөлімде болған барлық сөздерді жазып, жаттап алуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Ержан және Қасым, арманға қарай жетумен оңай.